Оңтүстік Судан билігімен көтерілісшілер бітімге келді. Қол қою рәсімі көрші Эфиопия астанасында өткен. Құжатқа сәйкес тараптар оқ атуды доғаруы тиіс. Сондай-ақ сарбаздар мен бейбіт тұрғындарға қатысты адам құқықтарының бұзылуын болдырмауға уағдаласып отыр. Айта кеткен жөн, оңтүстік Суданда 2013 жылдың соңынан бері үкімет жасағы мен көтерілісшілер арасындағы қарулы қақтығыстар өршіп тұр. 2 миллионнан астам тұрғын зорлық-зомбылықтан қашып көрші елдерге басауғалаған. Дені Угандаға табан тіреді. Ол аздай елді аштық жайлады. Бұған бір жағынан қуаңшылық себеп, екінші жағынан текетірестер кесірінен гуманитарлық ұйымдар көмек жеткізе алмай әлекке түскен. Халықтың 40% тойып тамақ ішпейді. Сұрақсы сол, олардың шамамен 1/4 бөлігі балалар. Бітім алдағы 72 сағат ішінде күшіне енеді. Сөйтіп, елде себепсіз оқ атылмайды. Соның арқасында жанжалдасушы тараптар еш кедергісіз саяси түйткілдерді шешумен айналыса алады. Ал бейбіт келіссөздер әлі де жалғасады.